ойлайды. Біз адамыз ғой. Ауылдамыз, қиғаш қалмаймыз. Не тезе алмаймыз, тезе алмыз жоқ. Үйді аралағанда кәдімгідей өзіміздің кейімізбен жүреміз. Халатсыз, халатсыз. Я сізден біз таныстылар қабылданған кетістерге күтіңіздер. Қазір бір екі минутта барып қалады. Қазіргі осы мерзімде тұмау әлі басталған жоқ. Тұмаудың басталу мерзімі мына қазан айынан басталады. Шекерхан Алпыспаева Қаратал ауданы Көкпекті ауылында медбике. Қожбан ауылы да осы кісіге қарайды. Екі ауылды қосқанда мыңдай адамның тағдырына жауапты. Адам жанына араша түсіп жүргеніне 30 жылдан асқан. Көкпектіге келгеніне 10 жыл екен. Тәжірибемде дәл биылғыдай қиындық көрмеп едім дейді ол. Жан алқымда. Баршаны алаңдатқан індет ауылға кеп қалды ма деген үрей бар. Қорқамыз, қорқасақ та енді жұмысымыз, сол үшін істейміз. Бұрынғы жұмысқа қарағанда өте қиындау жатыр. Температура тетеді, бітеді. Күнделікті звондаймыз. Қазіргі көбінесе грипп жүріп жатыр. Соған қиындау уже жәнегі кеңес беріп отырамыз. Бұрын бас ауырып балтыры сыздаған тұрғындар ара тұра келетін. Пандемия кезінде жұмыс көбейген. Әзірге індет шыққан жоқ, бірақ ауыл тұрғындарын жиі қадағалап тұрғындар деген тапсырма бар. Фельдшер түске дейін науқастарды медпунктте қабылдап, түстен кейін көше аралап үйгезет. Сырттан келгендер болса тіркеп, 14 күн карантинге жатқызады. Үнемі қадағалап, жағдайын біліп отырады. Егер аты жаман індеттің белгілері анықталса, аудан орталығына анализ тапсыруға жібереді. Бір күнде кейде 5-еу, кейде 10 әрқалай келеді. Кішкентай балалар болады. Сонымен өзіміз көбінесе және келдірмеуге нетеміз, көш аралап, және не болып жатыр алдын ала, және айтып, кеңесімізді беріп сөйтеміз. Көкпекті ауылында Шекерхан Сенбекқызынан бөлек тағы бір маман бар. Акушер екен. Бірақ менің салам бөлек деп қарап отырған жоқ. Жауапты қызметті бірлесіп орындайды. Ол қалаға дәр-дәрмек алуға аттаныпты. Қожбан ауылына андамында бір барып келем, телефонмен звондап тұрам. Олар өздері машинасымен өшірге келеді ауырса. Жәнегі жаңа талаптың врашы да бір жағынан оларға хабарласып тұрады. Сонымен екі жақты сөйтіп жатырмыз. Ковидпен бірге пневмония, тұмаусында аурулар қатар өршіп жатыр. Ауруханаларда орын тапшы, маман жетіспейді. Сондықтан денсаулық сақтау басқармалары интернатурада жүрген студенттерді қызметке шақырып жатыр. Осындай қиын жағдайда шалғай ауылдардағы фельдшерлердің қандай жүк көтеріп жүргені өздігінен түсінікті. Шетелдің видеоларын көріп жатырмыз. Алматылық дәрігерлер көбінесе экипировка киіп жүреді. Мен байқамшы, сіздерде ондай жоқ. Ондай жоқ бізде. Кәдімгі осы келеміз, сіздің халатымызды, немізді киеміз осы күнделікті жұмысты осылай бастаймыз. Үйді аралағанда кәдімгідей өзіміздің киімізбен жүреміз. Осы халатпен? Халатсыз, халатсыз. Халатпен жүреміз. Арнайын таста кетеміз. Медбике бетпердесінің өзі қолдан тігілгені анық көрініп тұр. Сонда миллиардтап бөлініп жатқан қаржы қайда? Сатып алынған құралдар неге есіне жетпейді деген сұрағымызға облыстық денсаулық сақтау басқармасының бөлім басшысы былай деп жауап берді. 28 мың костюмда бар. Бір рет костюмдар. 3 мыңда көп қолданылады. Нагаразовый дейді костюмдар бар. Қазір. Ол костюмдар біздің облыстағы бүкіл емде мекемелеріне бөлінген түгелменен. Бәріне беріледі. Шағын жаңағы орталық, біз орталық аудандық мекемелерге береміз бір ауданға түгел. Солар өздерінің барлық шағын врачебный амбулатория дейді бәріне өздері таратады. Гүлғайша Мақпырғызының айтуынша, жергілікті бюджеттен бөлінген қаржыға 1 миллион 700 мың маска сатып алынған. Қоймада артығымен тұр деп сендірді. Облыста 17 аудан 3 қала бар екенін ескерсек, 2 миллионға жуық бетперденің ұсақ ауылдарға жетпеуі түсінікті болғандай. Масканы қолдан тікті делік, ал қорғаныш костюмдер іші. Оны сары майдай сақтағанша, мамандарға қолданысқа берген абзалырақ емес пе? Не болса да, жауапты тұлға бергенбіз. Неге мамандарға жетпегенін анықтаймыз деп уәде етті.
Бұдан соң Қаратал аудандық емханасына ат басын бұрдық. Қазір аудан орталығында ковидпен қызу күрес жүріп жатыр. Емханада 70-ке жуық науқас провизорлық ем қабылдауда. Екеуінің жағдайы ауыр. Сырқаттардың басым бөлігі Талдықорғаннан жеткізілген. Себебі облыс орталығында орын тапшы. Індетпен 6 дәрігер, 12 медбике күресіп жатыр. Майдан ортасында жүрген басшылық ауыл аймақтардағы жағдайды қадағалауға уақыт жетпей жатқанын айтады. Негізі ол барлық амбулаторлық жаңағы ауылдың елді мекендерде барлығына таратылып берілген. Ол бірақ басында бір реттік қолданылатын жаңағы костюмдер дейміз ғой, сондай костюмдер таратылған. Мүмкін енді ол бүгінгі таңда ол костюмдер қолданып қойғаннан кейін жоқ тапшылық болған шығар. Бірақ та енді тапсырыс беріліп жатыр. Осы уақытқа дейін қаншалықты жаңағы қай уақытта түседі, сол кезде сразу жаңағы ауылдардың бәрін қамтамасыз етеміз. Ауылда арнайы көлігі, тіпті қорғаныш костюмі жоқ медбикелер жаяу салпақтап жүр. Интернет деген өркениет жоқ. Қаладағы учаскелік дәрігерлер секілді науқастарды онлайн қарай алмайды. Қатердің ортасында жүрген мамандар үшін бұл да қауіпті азайтар бір жол. Температура қалай? Атышқа жоқ қой. Мәриям Хамзаева науқас жағдайын бейне қоңырау арқылы бақылап отыр. Оның бөлімшесінде коронавирус жұқтырған 15 науқас бар. Олар үй жағдайында ем-дом қабылдап жатыр. Себебі індеттің жеңіл түрін жұқтырған. Сондықтан Мәриям күнделікті екі уақыт осылай тексеріс жүргізеді. Емделушінің жағдайы күрт нашарласа, бірден жедел жәрдем қызметі арқылы науқасты жауапты дәрігерлерге тапсырады. 10 күн ішінде қарап отырып, сосын 10 күнді, 10 күн толғанда уже не ПЦРТ саламыз. ПЦРТ отрицательный болса, уже арғартай жұмысына шыға береді. Ал ПЦРТ отрицательный емес, положительный болса, арғартай 14 күн емделінді дәлі. 14 күн көшейін. Я сіздер бастаңыз бар, қабылданған кетістерге күтіңіздер. Қазір бір-екі минутта бар қалады. Қоңырау, шақырту. Бұл облыстық жедел жәрдем станциясы қызметкерлерінің жұмыс көрінісі. Олар күнделікті осында 103 немесе 21 31 41 байланыс нөміріне түскен қоңырауларға жауап береді. Науқастың жағдайын сұрайды. Жедел жәрдем қызметін аталған мекенге жөнелтеді. Мұнда 100-ге жуық қызметкер бар. Олар операторлар мен диспетчер, эвакуаторлар. Тәулігіне енді шақыртулардың түсіп жатқан, келіп түсіп жатқан шақыртулардың басым бөлігі дене қызуы көтерілгеннен болады. Ол жаңағы тұрғындардың бірінші күн ауырса да енді қорқақтағаннан келіп қоңырауды, қорқақтағаннан кейін біріншіден сразу не 103-ке хабарласып жатады. Шақыртулардың басым бөлігі, шақыртулардың саны көбейіп кетті бұрынғы жылға. Алдыңғы жылдары оның ішінде жаңағы 5000 деп шақыртулардың ішінде 40-50 себепсіз шақыртулар болады. Жалпы өңірде 165 жедел медициналық жәрдем бригадасы жұмыс істейді. 774 фельдшер бар. Олар күнделікті түскен 5000 қоңыраудың 3000-ына қызмет көрсетеді. Қалған 2000 тұрғынның сауалына арнайы медицина мамандары жауап береді. Қазір халықты үрей билеген. Қаладағы тұрғындардың өзі барынша сақтануға кіріскен. Ал ауыл тұрғындары алаңдаулы. Біз кедейміз, бізді не қылады? Адам ұр келмейт болды. Байларды қарайды, кедейлерді қарамайды. Ренген келді дек, барлық бұзылқат етені сақырмай қойды. Байлар түсті, кедей байқыстыры қалдық. Сүйі баратында ақсамын жоқ. Сындап кейінде әрен жүрміз. Таяқпен оны үстің қарамайды. Ауылдағылардың жағдайы қиындау, себебі медбике науқастан қауіпті, ауыр дерт анықталса қалаға жібереді, ал қалаға бару үшін көлік керек, кезекке тұру тағы бар. Бұрынғыдай жедел жәрдем келмейді. Жаңа талаптағы амбулаторияның өзі 2 мәрте карантинге жабылған. Коронавирус шыққан. Ол бәле іргеде жатқан көкпектіге жетсе, біз қайтеміз дейді медициналық көмекке көңілі толмаған жұрт. Кезінде біз осы жерде бізге жедел жәрдем машинасы келіп тұратын. Қазір келмейді мінді. Ол шақырмайсыздар қазір. Қазір өз білесіз ғой, осы жағдайға байланысты ол келмейді де қазір енді. Сондықтан енді ауылды енді білеміз, мына тамау отыр, тамауға сонда осы бізге енді ауылдың сәлде болса көтерілгені керек бізге. Кезінде көкпектіде 3000 тұрғын жеке амбулатория болған екен. Халық ауа көшкен соң дәрігер штаты да амбулатория да жойылып, шағын бөлімшеге күндері қарап қалған. Бұрынғыдай болғанда қиын кезеңде қалаға сабылмас едік дейді тұрғындар. Медбикелердің кінәсі жоқ, олар өз қызметтерін жақсы атқарады деп ойлаймын мен. Өйткені барамыз, енді үйге шақырып көрген жоқпын мен, өйткені енді де олар енді бар қолында нелерін береді ғой, енді бөлінбеген затты қайдан нетіледі. Енді аудан бізге былай ауылымызға кішкене көңіл бөліп, андай қандай не тұр,
ғимарат тұр. Үлкен қарт аналарымыз бар, 80-ге, жаңа 80-ден асқан, оларға да жаңа қарау керек қой енді. Олар қалай жаңа талапқа, басқа жаққа барады. Балалары жұмыста мысалға. Оны кім апарады, егер жаңағы жедел жәрдем келмесе? Оны бәріне енді жағдай жасау керек деп ойлаймын енді. Жиі шақырамыз. Осы айда март айында өтірік айтпасам өзім үш рет құладым. Үш ретінде де уақытысымен келіп жанымызды алып қалды. Оның кейін оның артынан жолдасым болады. Уақытысымен келіп қазір бәрі дәрілерімізді де осы жердің дәрігерлері келіп, жаңа талаптың да врач келіп, скорыймен бізді дер кезінде жеткізіп, жолдасымды да өзім де аман алып қалды. Рахметім шексіз, рахмет айтамын ол кісілерге. Міне, осылай жалғыз мылтық ұстаған жауынгердей болған фельдшер, дәрігерлер жанын салып жұртшанына араша түсуде. Ал әкімдіктің ұйымдастыру жұмысына көкпектіктер төмен баға беріп отыр. Карантинде осы карантин болып жатыр деп ауданнан ешкім келген жоқ, ешқандай оны білмейміз деп. Акиматтың дәрілерді бәрі өздеріне қолданып жатыр енді өздерің ше. Айды бұрғасын шашпа. Антисептик жоқ, ештеңке жоқ. Мында шетке акиматтан келді, мына масканды дейді. Осынша ақшаға дейді. Ал әкімшіліктен оның бизнесмен болып келген бар, әкімшіліктен келіп мына бізге келіп халыққа маска сатып алдыр деген сұмдық қойды ғой арасында. Жауапсын сатты. Е, сондай сатты ана. Әкімдер сатып жүр оның бәрін. Сол сатып алды ғой. Айтылған мәліметтердің рас өтірігін білу мақсатында әкімдікке жол тарттық. Өкінішке қарай есігі жабық, тәжвирусы қайраңдап тұрған сәтте денсаулығымды сақтайын деп оқшаулануға кетті ме, әлде жұмыс уақыты әлі басталмады ма, әйтеуір әкімді түскі сағат 11-де орнынан таба алмадық. Көріпсіздер, әкім жоқ, өздеріңіз көздеріңіз куә. Мына күнде жоқ, бүгін ғана емес, күнде міне, күнде. Әркімнің жаны ауырған жерінде тұрады. Ауылдағы ағайын қалалықтардың төрт құбыласы тең деп ойлайтындай, шаһардағы жұрттың да дәрі таппай сенделіп жүргенінен бейхабар. Мәселен, Талдықорғандағы мына көше шағын болғанымен көлік те, жүргінші де көп. Әр дәрхананың алдында топтасқан адам. Ара қашықтық тіптен ұмыт қалған. Сондағысы кезегімізден айырылып қалмайық деген ой. Бірі өзіне, енді бірі ауырып жатқан жақынына дәрі таппай сабылып жүр. Аспирин, парацетамол жоқ дейді. Аскорбинка в ампулах вообще не существует дейді. Ну, имеется в виду сейчас. Иә, соған дәрігерлер солар жазып жатыр. Өлтіру. Бәрімізге, балаға да, кішкентай балаға да, үлкендерге де соны жазып жатыр. Соң в любых аптеках нету. Ана жақта да аптекаларда очередьте тұрып келдік. Возле прокуратуры в аптеке тоже нету. Бар заттарымызды алып, ақырын-ақырын серіп жүрміз. Кішкене көтерген бағасын бәрібір. Оның алдында 120-150-ден болған, қазір 200-дей болып тұр. Антигриппин 280-350 болып тұр. Алан ішінен көрейік деп тұрмыз. Негіз қандай дәрі алайын деп? Маска, парацетамол, антигриппин. Парацетамол, жаңа біреулер ауырып жатыр ма гриппен, әлде өздеріміз алдын ала? Қамданып жатырмыз, ауырып жатыр. Бәрі ауырып жатқандар. Аспирин только нашла. Парацетамола нету. Я уже весь город обошла, начиная с Люксора. Все аптеки нету. Говорят, на фирме нету. Зитмак, сумамет, деген дәріші. Сол вообще жоқ екен деш. Сол дәрі. Врачтар? Үйге келмейді, бірақ по телефону айтып отыр. Осындай алып. Иә, иә. Сондай алыңыздар дейді. Қанша аптекадан аралып шықтыңыздар? Вообще фирмада жоқ дейді ол. Талдықорған бойынша. Вообще жоқ дейді. Бағасы қанша дейді ол? Вообще арзан дәрі ғой, просто жоқ дейді де. Соған байланысты білмеймін енді. Елдің бәрі қиын жағдайда, дәрі қайда, соны айтып беріңіздерші. Бұл тек Талдықорған емес, тұтас Қазақстанға ортақ жағдай. Желі бетін ашып қалсаң, бір-бірінен дәрі мен дәріхана мекенжайын сұраған жұрт. Пандемиялап еткен тұста маска мен антисептик таппай жан ұшырып ек, енді дерт теңдеп тұрған шақта қызу түсіретін дәріздеп дал болдық. Бұрын қоймаларда толып тұратын парацетамол қыстың сүтіндей таптырмас дүниеге айналды. Біреулер дәрі бағасын арттыру үшін қасақана жасалып отырған әрекет десе, енді бірі бейберекет қарманып жатқан халықтың өзін кінәлайды. Вы знаете, ну чего быть? В принципе, знаете, вот я считаю, что это просто вот ажиотаж. Люди сами себе придумывают вот это вот, что скупают кучами, а если не понадобится? Но я считаю, так нормально бы шло, если человек заболел, там купил, все пришло. Но так скупать я ничем не запаслась. Сегодня пошла, ну хоть пару парацетамола, пару аспирина, анальгина куплю. Нету в аптеках.
Қазақстанда симптомы бар, жоқтарды қосы есептегенде дерт жұқтырғандар сана 70 мыңға жоқтады. Пневмония мен ауруханаға түсіп жатқандардың көбінен коронавирус табылмаған. Мамандар инфекция өкпеге өтіп, оны тест ауыз және мұрын қуыс арқылы анықтай алмайтын деңгейге жетті деп қауіптенеді. Пневмонияның өршуіне COVID-19 әсер етуі бек мүмкін деген пікірде бар. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, былтырға қарағанда өкпе қабынуы 55% артқан. Маусым айының өзінде 35 мыңға жуық науқас тіркелген. Ел арасында коронавируспен қатар тұмау жүріп жатыр деген қауесет тарап жүр. Дегенмен, мамандар тұмаудың өршитін кезеңі әлі жетпеді дейді. Қазіргі осы мерзімде тұмау әлі басталған жоқ. Тұмаудың басталу мерзімі қазан айынан басталады. Ол қазан айында эпидсезон дейді. Ол бұрынғы осы COVID шықпай тұрған кезде жылда болатын. Демек тұмау деп жүргеніміз COVID-тің мутацияланған жеңіл түрі болуы бек мүмкін. Қазір WhatsApp желісі арқылы тарап жүрген дәрілерді халық жаппай алып жатыр. Аталмыш препараттарды дәрігердің нұсқауынсыз бейберекет іше беруге болмайды дейді маман. Біріншіден көп сұйықтық ішу керек. Сосын кейін далаға шықпау керек. Өзін өзі жаңағы вирусқа қарсы нелер бар ғой, дәрі-дәрмектер, антигриппин жаңағы, терафлю, сол кезде біз ішіп емделетін. Сондықтан енді парацетамолды алып, ол ажиотаж жасаудың керегі жоқ. Одан ешқандай әлгі парацетамолмен емделіп кете алмайды. Дәріні былай қойғанда, дәріханаларда термометр дефицит. COVID-тің алғашқы белгісі дене қызуының көтерілуі болғандықтан ба, халық температура өлшейтін құралды жаппай алып жатыр. Мамандар, егер дене қызуыңыз 38,5 градустан көтерілсе, дабылға алу керек дейді. 40-қа жеткізбеу керек, өйткені 40-тан кейін организмде өзгерістер пайда болуы мүмкін. Ол адамның ағзасындағы белок дейміз, олар өзінің жұмысын тоқтатып қоюы мүмкін, 40-тан асып кетсе. Сондықтан оны 40-қа жеткізбеу керек. 38,5-нан кейін жоқ қолдану керек. 38,5 өте предел дейді ғой. Сол қарапайым қызу түсіретін дәріге де зар болып қалды халық. Күндіз түні парацетамол іздеп, ұзын сонар кезекте біраз уақытын жоғалтады. Тіпті қанша теңге болса да алуға дайын. Мен қазір өзім басқа дәрімен аспирин, оның кейін әлгі парацетамол, соның кейін инси чай болды, сонымен ғана болды. Қазір мені 10 мың кетті, оның алдында 18 мың кетті ғой. Оңай болғанда енді аспирин бар, неде парацетамол жоқ, шықай аптекте қалан ішінде де жоқ. Алматы облысында 1051 жекеменшік дәріхана бар. Оларға медсервис, аманат, ахниет, рауза, үңкәр, күдермет, еврофарм деп аталатын 15-ке жуық дистрибьютор дәрі жеткізеді. Елімізде препараттардың бағасын реттеп, қадағылап отыратын арнайы құзыретті мекеме бар. Фарм бақылау деп аталады. Сеске қарайды. Сүлім тобымен дәріханаларды аралап, бағаларына мониторинг жүргізейік деп хабарласып едім. Қашықтан жұмыс істейміз деп аттондарын алға ашты. Оның себебі фарм бақылау бөлімінің басшысынан коронавирус анықталған. Фарм бақылау бөлімінен 3 маман осы ауруды шалдыққан. Олар қазір тиісті емдерін қабылдап жатыр. Бірақ ол жерде басқа да мамандар бар, олар жұмысын жасап жатыр. Рейд жүргізбейсіздер ма сіздер? Рейд жүргізілмейді. Неге? Қазіргі таңда ол дәріханалар өздеріңіз білесіздер ғой. Олар орта, не болмаса кіші кәсіпкерлікке жататындағыны оларға мониторинг тек қана мынандай бағалар арыз шағым түскен жағдайда ғана жасай аласыздар, иә? Иә. Мамандар күнделікті мониторинг жүргізіп жатыр деп сендірді орынбасар. Бақылау ауадай қажет кезде мамандар ауырып қашықтан жұмыс жасағаны облыс үшін қиынға соғары анық. Десекте кез келген адам дәріханалардағы бағаның өсуін байқаса, департаментке арыз немесе өтініш өткізуге болады. Дәлелденген жағдайда дәріханаға әкімшілік кодекстің 426-бабы бойынша айыппұл салынады.
фармацевтика саласына бақылау жасап отыратын құзыретті органдар дәрі кезет деп аталатын арнайы бағдарлама ойлап тапты. Енді тұтынушылар осы дәрі кезетке кіріп, бағаның мемлекет бекіткен межесін анықтауына болады. Мәселен, парацетамол деп жазайық. Парацетамол. Түр-түрімен шығады, қандай фирмадан, қай елде өндірілгені және асырмау керек бағасы жазылып тұрады. Бірақ өкінішке қарай, мына жақта парацетамолдың бірнеше түрінде межелі баға анықталмаған. Предельные цены не утверждены Министерством здравоохранения Республики Казахстан деп тұр, байқасаңыздар. Шала бағдарламаның халыққа пайдасы қаншалықты тиер екен. Дәрі нүктеге зетте бірде техникалық жөндеу жұмыстары жүріп жатыр деп тұрса, енді бірде қажет бағыны көре алмайсың. Біз қарапайым дүниені реттей алмай жатқанда чехиялықтар дәрінің бағасын ғана емес, санын, қай жерден алуға болатынын, қоймада нешеу бар екен анық көрсетіп тұратын мобильді бағдарламаның рахатын көріп жатыр. Фармбақылау үнсіз қалғандықтан Талдықорған қаласы әкімінің баспасөз хатшысы Нұрғанатұлы рейдке шықты. Тұрғындардан толассыз хат келген соң дәріханаларды аралаған. Мына бейнеде қажетті препараттар тапшылығының себебі анық айтылады. Вот сейчас со мной менеджер разговаривает, даже данной аптеки. Говорят, на фирме в Алмате нету у этих дистрибьюторов. В ближайшее время не знаем, говорит, пока не знаем, говорит, когда будет, неизвестно. То есть нету сейчас парацетамола и обычных градусников. Кандай тағы жоқ, дәрі? Аспирин? Жоқ, аспирин бар деді ғой. Аспирин вон, последний осталось. Это последний, да, аспирин? Ингавирин детский, взрослый, нету. Ингавирин детский, а виферон? Арбидол нету, виферон есть у вас. Виферон есть, да? Детский, да? Да, и детский, и взрослый. Тамифлю нету, флувир нету, противовирусные таблетки вообще нету. То есть противовирусные еще, да? В Алмате нету и здесь нету тоже. Ал министрлік өкілі мұны мойындағысы жоқ. Халық таппай жүрген дәріні сатылымға шықты деп мәлімдеді. Также в ближайшее время и уже вот практически с сегодняшнего дня жаропонижающий препарат парацетамол в таблетках поступил на рынок. Он уже доступен в аптеках Алматы, города Нур-Султан, Карагандинской области. И до конца недели будет уже отгружен практически во все регионы. Мы проводим мониторинг обеспечения. Территориальные департаменты Комитета контроля качества безопасности товаров и услуг включены в составы мониторинговых групп при акиматах, которые мониторят вот именно наличие препаратов в розничной сети, а также проводят мониторинг цен. Ал әңгімемізге арқау болған ауылдарда дәрі мәселесі қалай? Ол дәрілер сақталатын. Әне, сақталатын орын дейді. Мы же дебарлакся дарили первый помощь какую барле болван, парастаму ландаем да пару ушли сахталада, дарили мы сдалам, ста больнулар кигинди сразу ушли на алпилимс. Казем мы же парастаму, мне ки акушеркам кито вотор казар алпилит, барлак дарили читкликта. 800-ге жуық тұрғыны бар ауылға азғантай препарат қалай жетеді? Қалаға кеткен медбике расыменде дәрі алып келеме? Ізін суытпай үштөбедегі қоймаға аттандық. Біз дәл қазір түсірілім тобымен Қаратал ауданына бөлінетін дәрі-дәрмектер орналасқан қоймаға келдік. Ішінде парацетамол бар мекен, қажетті дәрілер қаншалықты жеткілікті тексеру үшін келдік. Қойма ең қажетті деген дәріге толы. Парацетамол, аспирин және вирусқа қарсы препараттар қорап-қорабымен тұр. Медициналық мекемелерге дәрі-дәрмек жеткізетін бірыңғай дистрибьютор, Самұрық-Қазына фармация қажетті дүниелермен қамтамасыз етіп жатыр дейді мамандар. Дәрі бар, ауруханада орын жоқ. Орнығып жатпасаң саған дәрі де берілмейді. Міне осындай шыр айналған дүние. Фармациядан бөлек жекеге дәрі-дәрмек тасымалдайтын басқа дистрибьюторлардікі не шалалық? Ұқпадық. Елдегі дәрі тапшылығын жою үшін Денсаулық сақтау министрлігі жаңа тәсілге көшті. Енді дәріханадан бір адам тек екі дәрі алады. Одан артыққа құқығы жоқ. На сегодняшний день уже несколько регионов, и вот в ближайшее время планируют и остальные регионы, заключили меморандумы между акиматами и
ассоциациями розничной сети для того, чтобы ограничить отпуск препаратов в одни руки, не более 2-3 упаковок, так как на курс лечения необходимо именно такое количество препарата, не более, чтобы не создавать залежи препаратов дома, и так как они имеют свой срок годности и условия хранения, и, соответственно, в таком большом объеме, который были проданы за последние 2 недели, точно дома никому не нужно. Алты құрлықта ұзына қаратқан коронавирус ауыл не қала деп талғамайды, жолында кезескенде жайпап өтеді. Пандемия басталғанда маска жоқ деп бір шуладық, біразымыз індетке сенбедік. Биліктегілер баудай түсіп, жақындарымыздың жаны қиналғанын көргенде ғана қорғана бастадық. Енді індет бір күнде 1500 адамнан анықталып жатыр. Дәрі де, аурухана да орында тапшы. Әркім өз бетінше үйінде емделуге кіріскен, індеттің шегінер түрі жоқ. Қайта дер шығуы жағынан Қазақстан әлемде бірінші орынға шықты деген хабар тарап жатыр. 18 миллиондық аз ғана халқы бар мемлекет үшін бұл өте масқара көрсеткіш. Коронавирус 2022-ге дейін тыншымайды деген болжам бар. Елге де, медицинаға да, мемлекетке де үлкен сын болғалы тұр. Жаратқан жар болсын дегенді жиі айтып жүрміз.